Қаралы митингте аталмыш мектептің директоры Болат Қайпанов Александр Курбановтың әр жылдар бойы жас түлектерге авиация саласында таусылмас білім беріп келген еске алды. Қарт ұстаз өмірін бір сәтте болса мектебінсіз елестете алмаған. Ғарыш саласына қосқан ерен еңбегі үшін Қазақстан Республикасы мен Ресей Федерациясының жоғары наградалармен марапатталған. Который является основателем и руководителем данного учреждения. Жас ұшқыштар мектебін 1969 жылы Александр Курбанов аты аңызға айналған Юрий Гагаринның ғарышқа ұшуынан кейін ашқан. Бірден танымалдыққа ие болған мектеп ер балалардың авиация мен ғарышқа деген қызығушылығын арттыра түседі. Тәрбиеленушілер авиация тарихын, тактиканы, авиатехниканы, аэродинамиканы, әуе навигациясын, авиациялық метрологияны, радиотелеграфтық әліппені, авиациялық психология мен жарғыларды зерттейді. Физикалық, саптық және атыс дайындығын жақсы меңгерген. Мектеп өзінің Виктор Сляктен, Олег Каженков, Василий Одот және басқа да оқытушылар құрамымен танымал. Білім ордасын бүгінге дейін 1400-ден аса түлек аяқтап шыққан. Барлығы авиация мен өмірлерін байланыстырмағанымен, олардың ішінде танымал заңгерлер, экономистер, бизнесмендер, дәрігерлер, құрылысшылар бар. Олардың бірі 1972 жылғы түлек Әлмұрат Дербісәлінов, тәжірибелі заңгер, ұстазын аса сағынышпен еске алды. Үйренгенде ол айтты, орысша айтқанда никогда не падайте духом деген. Осы это дұрыс айтқаны, себебі мен қандай қиыншылық болғанда, сосын мына кімнің өзі өмір баяны айтатын еді ғой. Мен ертерек әкесіз қалдым, сосын шешем уборщица болды ма, сондай өмір баяны постоянно бізге айтады деді. Сосын кейбіреу балалар айтады, ой шеф, что ты там плачешься там, я говорю, а мен ондайға өзім алдым ақылына, себебі мен өзімді солай өстім. Қазіргі әуе қорғаныс күштері әскери институтының курсанттарының арасында ақтөбелік жас ұшқыштар мектебінің 20 түлегі бар, ал оны оқуын жалғастыруда. Жұлдыз Мерханова, Сергей Калашников, Тәулік.